Samsung Wallet мүмкіндіктері сіз сауда жасағанда төлем жүргізумен шектелмейді. Оған барлық клубтық және дисконттық карталарды сақтап, карт-холдердің бәрін ұмытасыз. Картаны қосу үшін басты экрандағы қосу белгішесіне басыңыз және клубтық карталар опциясын таңдаңыз. Оның 4 тәсілі бар. Кеңес берілген серіктестердің тізімінен таңдау, смартфон арқылы штрих-кодты немесе QR-кодты сканерлеу, галереядан картаның кескінін қосу немесе деректерді қолмен енгізу. Қосылған карталар басты экранда көрсетіледі. Оларды экранды бірнеше рет басу арқылы оңай қолдана аласыз. Samsung Wallet қолданбасы Samsung Pass құпия сөздер менеджерімен біріктірілген. Ол сіздің құрылғыңыздан кірген барлық аккаунттардың деректерін сақтайды. Оған қоса, оған басқа логиндер мен құпия сөздерді қосып қоюға болады. Ол үшін Samsung Pass есептік деректеріне кіріп, оң жақ жоғары бұрыштағы қосу белгішесін басу керек. Ашылған терезеде тізім ішінен қолданбаны немесе сайт мекен-жайын, логин мен құпия сөзді енгізіп, сақтау батырмасын басу қажет. Енді сізге карталарды өзіңізбен алып жүрудің және құпия сөздерді жатқа білудің қажеті жоқ. Себебі сіз үшін осының барлығын Samsung Wallet жасайды.